بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد السلام عليكم حرمتي قدرلي جماعت الله سبحانه وتعالى بәрімізден оқиын деп атқан жұмамызды қабыл қылсын. Бізден алдыңғы оқылған жұмалар, бізден кейінгі оқылатын жұмалардың бәрін Аллаһу субхану ва тааля қабыл қылсын. Құран-ы Кәрімде Раббымыз айтады: "Ва ин тауду ниъматаллахи ла тухсуха". Егер Аллаһу субхану ва тааляның берген ниғматын санасаңдар, есептесеңдер, оның есебіне жетпейсіңдер дейді. Аллаһу субхану ва тааля бүкіл әлемді жоқтан бар қылған, өзі ұлы болған, өзі жомарт болған, пендесі сұрамай жатып берген Аллаһу субхану ва тааланың әгәр біз ниғматын санасақ, оның санына жетпейді екенбіз. Бірақ енді осы ниғматтардың ішіндегі ең үлкен ниғмат бұл иман, ислам ниғматы. Міне, әлхамдулилла, қажылыққа барған бауырларымыз, апаларымыз, ағаларымыз қажылықтан келіп жатыр міне. Аллаһу субхану ва тааля бүкіл хажылардың хаджын қабыл қылған болсын. Хаджул мавруур болған болсын. Сайу машкур ва занбул мағфур. Күнәлер кешірілген болсын. Хажға барған бәріміз Аллаһу субхану ва тааля анадан жаңадан туылғандай қылып, хажға бармағандардың барлығын хажылыққа баруға Аллаһу субхану ва тааля насип етсін. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның халифаларының екіншісі Омар ибн Хаттабтың кезінде бір яхуди келіп айтты: "Сендердің Құран-ы Кәрімдеріңде бір аят бар. Егер ол аят біздің Тауратта болғанда, сол аяттың түскен күнін біз мереке қылар едік" деді. Сонда Сиддиқ сұрады, сонда Фарух сұрады, Абу Омар ал-Фарух, бұл не аят дегенде, "Әл-яума акмалту лакум динакум". Сонда Омар ибн Хаттаб айтты, "Валлахи" деді, "Алланың атыменен ант демін, ол аят мереке күні түскен. Ол аяттың қашан, қай жерде түскенін мен жақсы білемін" деді. Ол пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам өмірінде бір рет хажылық қылды. Хаджатул Уадада, Арафат тауында тұрғанда, ол жұма күні еді. Сол күні Аллаһу субхану ва тааля ол аятты түсірді: "Әл-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейки ниъмати ва радиту лакум ислама дина". Бүгін мен сендердің "Әл-яума акмалту лакум динакум" діндерімді кәміл қылдым, ниғматымды тамамдап сендерге ислам дінін дін болуына разы болдым деді. Міне, Аллаға мақтаулар болсын. Әлхамдулиллахи аля ниъматил иман. Иман берген Рәббімізге, иманға болған ниғматқа шүкірлер болсын. Исламға, міне Құран ниғматы, хадис ниғматы, бұл ниғматты Аллаһу субхану ва тааля үмметін Мұхаммадқа берді. Алғашқы пайғамбарларға да бұл ниғматты берді, бірақ бұл ниғматтың қадірына жете алмады. А пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламның үмметі бұл ниғматтың қадіріне жетіп, Аллаһ тағала разы болатын сөздерді жүрегіне жат қылды. Құран-ы Кәрімде Рәббіміз айтады: "Инна аввалу байтул вудия лин-наси лиллази бимакка бибаккати мубарака". Ең алғашқы адамдар үшін соғылған үй ол Макка дейді. Міне, Байтуллаға барып келе жатыр. Хажылыққа барардан алдын
осының сырларын, хикматын жақсылап рухани жағын түсініп барсақ, иншалла қажылығымыз нұр үстіне нұр болады. Ең адамдар үшін бірінші соғылған үй, Аллаға құлшылық қыла тұрған үй, ол Маккадағы Байтулла. Бүкіл әлемдегі діндердің жиналып тұрып құлшылық қыла тұрған құлшылығы жоқ исламнан өзгеде. Ислам бұл бірлікке шақыра тұрған дін. Бағыттағы да, ағымдағы да барлығы сол неге барады? Байтуллаға барады. Яхудилердің қыбласы батыс болса, христиандардың шығыс. Алты материк болса, алты материктің әрбір мемлекеттің батыстары әртүрлі, шығыстары әртүрлі. Ал бүкіл момын мұсылмандардың қыбласы ол жалғыз Кааба. Алланың ең разы бола тұрған сөзі ол не? Ла илаха илалла. Алладан өзге табына тұрған, сиына тұрған ешбір илах жоқ деу. Аллаху акбар деу. Аллаху акбар десе пенде, Аллаху субхану ва таала не дейді? Пендем мені ұлықтады дейді. Алхамдулилла десе пендем мені мақтады дейді. Ла илаха илалла калимасы үшін бүкіл пайғамбарлар келді. Осыны үмметінің жүрегіне сіңдіру үшін, ибадат каналдарында осыны айту үшін пайғамбарлар келді. Осы ниғматты ұстап қорғап қалған бұл үмметі Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам. Байтуллаға кіргеннен ла илаха илалла, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд. Лаббайк Аллаху лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк деп неғылады Алланың хақтығы мен пәктігін зікір қылады. Байтулла тұр, алхамдулилла. Құран-ы Карим тұр. Өзгермейтін, қиямет күніне дейін өзгермей тұрған Құран-ы Карим тұр. Кабадан кейін барып құлшылықтарды орындағаннан кейін пайғамбар алейхиссаламның мешіті тұр. Пайғамбарымыздың қасиетті мұбарак денесі Абу Бакр Омармен бірге пайғамбарымыз Раузада жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде айтады: "Байнал байти вал минбари раузатун мин риядил жанна". Менің үйім менен мінбарымның арасы жәннат бақшаларынан бір бақша дейді. Барған адамдар таласып, сол Раузада намаз оқиды. Ғұламалар айтады, түсінде кім Раузада намаз оқыса, соны көрсе, Алланың қуаныш хабары екен, ол пенденің жәннатқа кіруіне. Аллах тағала бәрімізге нәсіп етсін оны. Мусадай пайғамбар. Аллаху субхану ва таала Құран-ы Кәрімде 25 пайғамбарды зікір қылды. Көптеген расулдар, нәбилер өтті. Соның ішіндегі ең ұлысы болған бесеуі Мұхаммед алейхиссалам, Ибрахим алейхиссалам, Муса алейхиссалам, Иса, Нух алейхиссалам. Бұл азбы русул. Пайғамбарлардың ішіндегі ең сабыр егелері. Осы пайғамбарлардың үшінші орында тұрған Муса алейхиссалам не деді үмметіне? Үмметіне айтты: "Мынау үшінші қасиетті жер болған Ақсаға кірейік" деді. Сонда үмметі қорықты. "Ей Муса" деді, "сен бар, Рабыңмен бірге барып соғыс" деді. "Біз осы жерде отырамыз" деді. "Жеңсең бірге барамыз" деді. Сондықтан кіре алмады. Ол кісінің қабыры сол Синай тауларында қалды. Белгісіз. Екінші, үшінші ұлық пайғамбар, төртінші Иса алейхиссалам Алланың хақ дінін алып келді, жеткізді. Бірақ дін дұшпандары оны өлтіруге жиналған кезде хауариндер оны қорғап қала алмады. Сондықтан Аллаху субхану ва таала өзінің рахматыменен Иса алейхиссаламды көкке көтерді. Ал пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам дейді, сахабалар қандай қорғады? Сахабалар жан кештік болып,
өзінің жанынан, тәнінен артық көріп пайғамбарым Мұхаммед алейхиссаламды қорғады. Абу Бәкір Сиддиқты айтайық. Абу Бәкір Сиддиқ, әгер үмметтің иманын тараздың бір шетіне қойып, Абу Бәкірдің иманын тараздың екінші шетіне қойсақ, әлбетте оның иманы басым келер еді дейді. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламмен хиджрат қылған кезде ғарда болды. Сонда екінің бірі болды. Из ахраджаллазина кафару сания иснайн изхума фил ғар. Кафир болғандар оларды шығарғанда ол екінің бірі. Бірі пайғамбар алейхиссалам болса, екіншісі Абу Бәкір Сиддиқ. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ қайғырды. Не үшін? Пайғамбарға бір қиындық жетсе, ол көзге түсіп қалса не болады деп. Сонда пайғамбар оны деді, қайғырмай. Біз екеу болсақ, үшіншісіміз кім деді? Раббул Иззе деді. Білесіздер, Ухуд соғысында пайғамбар алейхиссаламның айтқан істеместен пайғамбарымыз таудың үстіне 50 адамды қойған еді. Дұшпаннан бетпе-бет келгенде, біз жеңсек те, жеңілсек те, бұл таудан түспеңдер деді. Пайғамбар ең ақылды. Білді Халид ибн Валидтің тұрғанын, ол айналып кеп атпан соғатынын білді. Бұдан түспеңдер деді. Соғыс басталып кеткенде, Аллаху Акбар деп кіріскенде, олар кәпірлер қашты. Сонда ғанимат деп не қылды? Сахабалар пайғамбар алейхиссаламның айтқанын қырығы түсіп кетті. Жеңіп тұрған жеңіс жеңіліске айналып кетті. Арқадан ол кезде Халид мұсылман емес еді, айналып келіп ұрған кезде тас талқан болып тарам тарам болып кетті. Сонда сахабалар халумма иля расулилла, расулланың алдына келіңдер деп 70 сахаба кеп жиналды. Олар оқ жаудырды, найзаман ұрды, қылышпан ұрды. Мұны сахабалар пайғамбар алейхиссаламды қорғау үшін денесін тосты. Мұны қаншасы шәһид болды пайғамбардың тісінде. Мұны құрметті жамаат, бүкіл ең үлкен неғмат бұл иман неғматы, ислам неғматы. Аллаху субхану ва тааля Құран-ы Кәрімде айтады: "Әл-малу вәл-бануна зинатул хаятид-дунья, вәл-бахияту ссалихату хайрун инда раббика саваба ва хайрун амала." Малдар менен балалар бұл дүние зинеті. "Әл-бахияту ссалихат" мәңгілікке қала тұрған жақсы амал бұл Алланың алдында сауап тұрғысынан да үміт тұрғысынан да жақсы дейді. Міне Байтулланы алғашқы соққан Ибрахим мен Исмаил, оны өте үлкен періште Жабраил мен Микаил орнын көрсетсе, Ибрахим менен Исмаил неғылды соқты міне. Ибрахим алейхиссаламға алайтын болсақ, бәріміз айтамыз, Ибрахимнің милләтінде қыл, Мұхаммед алейхиссаламның үмметі қыл. Бұл пайғамбарлардың атасы. Құран-ы Кәрімде Аллаху субхану ва тааля екі үйді Ахлул Байт деді. Яғни таза үй. Біреуі Ибрахим алейхиссаламның отбасы болса, екінші пайғамбар алейхиссаламның отбасы. Сондықтан сіздер бәріміз әрбір намазымызда Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля не дейміз? Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидум мәжид. Ирабым Мухаммадқа, оның отбасына өзіңнің рахматыңды, құт берекетіңді жаудыр. Құды Ибрахимге және де оның отбасына құт берекетіңді, рахматыңды жаудырғандай. Ибрахимнің жұбайлары, пайғамбарлардың әжесі, Сара анамыздан Исқақ туылса, Исқақтан Яқуб, Яқубтың 12 баласы Бани Исраил, одан Юсуп, Муса, Закария, Яхия, пайғамбарлар. Ал Хажар анамыздан болса, Исмаил туылса, Исмаилдың ұрпағы, пәк ұрпағы Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям. Сондықтан Ибрахимді яһудилер яһуди болды деді,
христиандар христиан болды деді, ал мүшриктер Алла тарапынан мүшрик болды деді. Біздің бабамыз деді. Сонда Аллаху субхану ва тааля Құран-ы Кәрімде: "Мә кана Ибрахим яһудиян ва ла насраниян, валакин кана ханифан муслиман ва мә кана минал мүшрикин." Ибрахим яһуди да болған жоқ, ол насара да болған жоқ. Ол ханиф, таза, нағыз мұсылман болды, ол мүшриктерден болған жоқ деді. Міне Ибрахим алейхиссаламның соққан үйін, хажылықтың парызы, ихрам киіп, байтулланы таваф қылғаннан кейін барып, хажылықта құрметті жамаат үш парыз бар. Мына уажиб сүннәттерін жақсылап оқып баруымыз керек. Құдайға шүкір, жылдан жылға қажылыққа баратындар көбейіп атыр. Бауырларымызға разы болсын, аналарын қажылыққа жіберіп атыр. Оның бәрін тәлім тәрбиесін үйреніп, оның бәрін біліп барса өте жақсы болады. Қажылық деген сөз ақыретке сапар қылған сияқты, екі матаға оранасың. Малың, мүлкің, туған туысқаның бұл дүниеден ақыретте кеткеніңде қалған сияқты барлығы қалады. Адам қайтыс болғаннан кейін оның шашын, тырнағын алып болмайды. Сол сияқты шашыңды, тырнағыңды алуға ихрам кигеннен кейін тыйым салынады. Және де түсініп кете тұрған нәрсе, харамайни шарифайни, екі харам. Макка мен Мадинаны харам дейді. Сонда кейбір бауырларымыздан сұрайды, сендер харам харам дейсіңдер, арақты харам дейсіңдер, нашаны харам дейсіңдер, тоңызды харам дейсіңдер, және де байтулланы харам дейсіңдер. Бұл не деген сөз деп сұрайды. Харам мен нажастың арасының айырмашылығын білу керек. Нажас деген былғаныш, арақ ол былғаныш болған екен, масқұлатым болған екен, харам болды. Тоңыз, ол лас, нас болған екен, харам болды. Ал біреудің ақшасын біреу алу харам болады. Ол ақша деген сөз, нажас деген сөз емес. Біреудің әйеліне, қызына сұқтанып қарау шариғатта харам болады. Оның әйелі харам деген нәрсе емес, былғаныш деген нәрсе емес. Харамнан мақсат ол не? Тыйым салынған деген мағына. Алланың харамы деген нәрсе, ол жерде күнә істеуге тыйым салынған деген мағынаны береді. Арабтар өзінің жаңағы жата тұрған бөлмесінде қайтыс болса, өзінің харамында қайтыс болыпты дейді. Біреудің жаңағы спальнигіне біреу сұқтанып қарап болмайды, харам болады. Сол сияқты бұл нәрсені біз құрметті жамағат тура түсінуіміз керек. Ихрамнан мақсатта сен өзіңе көптеген істерді ден тыйыласың деген, харам қыласың деген сөз. Сабыңнан істі, сабыңнан басыңды жуып болмайды, тырнақтарыңды алып болмайды, әйелің менен қосылып болмайды деген мағыналарды береді құрметті жамаат. Мына қажылықта ең үлкен рукун болған бұл Арафат. Арафа деген нәрсе тану. Құдайға шүкір, тіліміз әлемдік тіл болмағанмен дініміз әлемдік дін. Бүкіл келген адамзат ол жерде. Арафа таниды бір-бірін. Осы жұмада осы жердегілер жиналса, мұны айт намазында бүкіл Алматы қаласының көпшілігі осы орталы мешітке келсе, ал хажылықта болса, бүкіл әлемнен келген момын мұсылмандар бір-бірін көреді мұны. Бұл әлемдіктің. Құран-ы Кәрімде Рәбіміз айтады: "Я айюхан насу инна халақнакум мин закари ва унса ва джаалнакум шууба ва каваила литаърафу инна акрамакум индаллахи атқакум инналлаха алимун хабир." Ей адамдар, сендерді о баста бір еркек бір әйелден Адам алейхиссаламнан Хауадан жараттық. Сендерді бір-бірлеріңді тану үшін, білу үшін ұлттарға, ұлыстарға, руларға бөлдік. Сендердің іштеріңдегі ең Алланың алдында ардақты болғандарың ол Құдайдан қорыққандарың. Арафада Адам алейхиссаламнан Хауа анамыз бір неше жылдан кейін жолығып
тауба қылған, сол жерде Аллах тағала таубасын қабыл қылған дейді. Ол кісілердің дұғасы: «Роббана заламна анфусана ва иллам тағфир лана ва тархамна ланакунанна миналь хасирин». Раббым, біз өзімізге өзіміз зұлымдық қылдық, егер сен бізді кешірмесең, рахматыңа алмасаң, әлбетте біз залымдардан боламыз деді Аллаху субхану ва тағала. Сол тауда, сол айпатта, ойпатта оларды міне дұғасын қабыл қылды. Аллах тағаланың рахматы адам күнә істегенде саттар сифатыменен жасырады. Және де сондай уақыттарды, күндерді қойып қояды, жерлерді қойып қояды ғаффар сифатыменен, пенденің күнәсін кешіру үшін. Біздің дінімізде күнәні Алладан өзгеге айтпайсың. Таубаның үш шарты бар. Әгер пенде мен Алланың арасында болса, ол бірінші шарты күнәдан тоқталу, екінші істеген күнәңа өкіну, үшінші Аллаға сөз беру, екінші бұл күнәні істемеймін деп. Әгер біреуге зұлымдық қылған болсаң, біреудің бір нәрсесін тартып алған болсаң, оны қайтарып беруің керек. Міне, сол Арафатта тұрып дұға қылады. Раббымыз Құран-ы Кәрімде: «Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб». Уджибу дауату даизадан фалястаджибули вальюмину биллаллахум йаршудун. Эй Мухаммад алейхиссалам, егер пенделерім мен жайымда сұраса, мен оларға жақынмын, дұға қылушының дұғасын қабыл қыламын, олар да менің айтқанымды тыңдасын, сонда олар тура жолда болады дейді. فَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ الْجَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Раблерің айтты, дұға қылыңдар, дұғаларыңды қабыл қылам деді. Дұға қылудан тәкаппарлық қылғандарды Раббымыз не деді? Тозаққа кіргіземіз деді. Міне, Алланың рахматыменен дұға қып келді. Бара алмағандарыңыз Арафатта ораза тұттыңыздар міне. Содан мына Муздалифаға келген кезде бір керемет адамдардың барлығы сол қара топырақта жатады. Сол кезде таң намазына тұрып адамдарды қарасаң, Аллаху субхану ва тааланың бір Құран-ы Кәрімнің аяты көкірегіңе келеді. Ва мин аятихи ан халақакум мин тураби. Аллах тағаланың аятынан сендерді топырақтан жаратып, адам қылды тарқап кеттіңдер. Барлығы топырақтан жаралған. Ол жерде ихрамға келген біреудің мансабы, біреудің байлығы, біреудің билігі ешкім өтпейді. Бәрі топыраққа малынып жатқан адамдар. Қияметте сол сияқты тұрамыз. Ол жерде ұлыт ұлыс болмайды. Барлығы адамды Аллах тағала топырақтан жаратты. Со топыраққа қайтамыз. Пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам хақ дінді алып келген кезде, пайғамбарға хақ дін келген кезде, мүшриктерге ұнамаған нәрсе, пайғамбардың шақырған төрт нәрсесі ұнамады, төрт бес нәрсесі. Бірінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алғашқы пайғамбардай Аллах тағаланың бірлігіне, ахадун ахад, ахадун ахадқа, ла илаха илалла, Аллахтың жалғыздығына шақырғанда көп қасиетті орынды бұтқа толтырған мүшриктерге бұл ұнамады. Екінші, қайта тіруге ақыретке олар сенбеді. Үшінші, олар айтты, сол Макка мүшриктері: «Ей Мұхаммад», деді, «мынау Біләл», деді, «қарақұл», деді, «мемен тең ба», деді. Міне тәкаппарлық қаяқтан кетіп қалған. Сонда пайғамбарым не деді? Әлбетте тең. Адамдардың барлығы Адам алейхиссаламнан адам болса неден деді? Ол топырақтан деді. Арабтың ажамнан, ажамның арабтан ешқандай айырмашылығы жоқ. Тек қана тақуалықта. Ертең қияметте тұрғанымызда барлығымыз бірдей болып тұрамыз. Мансабың, байлығың, сұлулығың ол өтпейді.
Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: «Инна Аллаха ла янзуру иля суварикум ва ля ажсамикум ва ля амвалакум, валакин янзуру иля кулубикум ва амаликум». Аллах Тағала сендердің суреттеріңе, жысымдарыңа, байлықтарыңа қарамайды. Оның Алланың алдында бір тиынға дейін қадірі жоқ. Аллах Тағала сендердің жүректеріңе, имандарыңа және де ізгі амалдарыңа қарайды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ақырғы қажылықты бір мәрте қажылық қылды білесіздер, төрт мәрте дейді, алты мәрте пайғамбарымыз умра қылды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хаджатул вада қоштасу қажылығында 124 мың сахаба болған деген риваяттар бар. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Фа инна димаакум ва амвалукум ва арадукум алейкум харамун. Сендердің бір-бірлеріңнің қандарыңды төгулерің, малдарыңды тәркілеуің, біреудің малын тартып алуларың, абыройларыңды төгулерің харам деді. Бұл үйде, осы қалада, осы күнде күнә істеу қандай харам болса, сендердің малдарыңды тәркілеулерің, қандарыңды төгулерің, абыройларыңды төгулерің харам деді пайғамбарымыз. Әлә тәржу бағади далалан. Менен кейін қайтадан адасуға, күпірлікке қайтпаңдар деді. Бір-бірлеріңнің мойындарыңды, бастарыңды шаппаңдар деді. Пайғамбар алейхиссалам өсиеті. Кім «Ла иляха илалла Мухаммаду Расулла» десе, ол Алланың алдында, ол ұлы адам, ол момын адам, оның қанын төгу харам болады, оның малын тартып алу харам болады, оның абыройын төгу не болады? Харам болады. Әзірі кезде адасқан мұны топтар, Ишим дейме, Игил дейме, Ишим деген Ирак, Шам, Ислам мемлекеті деп, ондай мемлекетті кім құрды? Бір облыстың әкімі болмаған, бір мемлекеттің патшасы болмаған, танымайтын түбі түрі белгісіз, ол яхуди ма, ол басқа ма, дін дұшпаны келіп, халифамын деп, момын мұсылмандардың басқаның басын шауып атыр мына. Көріп жатсыздар Аллах сарасын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, менен кейін күпірлікке қайтпаңдар, бір-бірлеріңнің бастарыңды шаппаңдар. Усама бин Заид бір адам ассаламу алейкум деген кезде оны өлтіріп қойды. Сонда пайғамбарымыз шақырып алып, «Ей Усама, не істедің?» деді. Ол айтты, «Қорққаннан айтты» дегенде, «Ей Усама, жүрегін жарып көрдің бе?» деді. Оны қайдан білем дегенде, ахиретте ол «Ла иляха илалла» десе не деп жауап бересің деді. Пайғамбар алейхиссалам қайта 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 айта берді. Сонда Усама айтты, «Әттең, мұсылман болмастан со күнәні істеп, кейін мұсылман болсамшы» деді. Исламның кешуін өзіне не қылды? Үміт қылып қалды. Әзір кезде олар айтады, «Нақтыру хатта якуля «Ла иляха илалла» дейді. Өлтіреміз дейді, «Ла иляха илалла» деп айтса да дейді. Аллах сырасын мұны. Мұны құрметті жамағат, жас кесе іске дейді, мұны әлхамдулилла жаңа мүфти келгені бері, мұны ұламалар кеңесі құрылып, оны иншалла бұл такфир жамағатының не екенін 2013 жылы 7 қарашада оның фатуасы шыққан. Такфир, «Ла иляха илалла Мухаммад расулла» деген момын мұсылманды не дейді? Кәпірге шығару. Бізді міне жастарымыз білместен сол неге кетіп қабатыр. Сондықтан біз бөтен адам жоқ, бәріміз аз ғана халықпыз, мұсылман жұрты өшерде Қазақстанда міне 12 миллион қазағыма, өзбегіме, ұйғырыма бәріміз тату тәтті өмір сүріп жатырық. Бір ғана қазақтың емес, басқаның да мұсылманның балдары сол жаққа кетіп қабатыр. Соған біз ықтият болуымыз керек, құрметті жамаат. Міне валлахи биллахи деп айтайын, Алланың атымен аңшып, мұфтият құрылған бері осы имамдардың соңында жүрген Абу Ханифадың мазхабында, Матурудидің ақидасында, Ахлусунна уәл жамаатының ақидасында болған бірде бір бала ояққа кеткен жоқ. Қайсы баланы сұрасаң, ағымға кеткен, басқаға кеткен. Осыдан біз ықтият болуымыз керек. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, міне
адамдар «Лә иләһә илләллаһ Мұхаммәд расулла» дегеннен кейін оның қанын төгуіне болады, харам болады. Оның малын тартып алу оны харам болады. Оның абыройын төгуіне болады, құрметті жамағат, харам болады. Намаз оқымаған үшін біреуді кәпірге шығарылмайды. Ол пасық болады. «Лә иләһә илләллаһ Мұхаммәд расулла» деген ол мұсылман істемеген нәрсе үшін Құдайдың алдында өзі жауап береді. Әлхамдулиллахи раббил аламин, уассалату уассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Ей жаратқан жалғыз егем. Дин исламға қуат бер, мұсылмандарға бірлік бер Рәббім. Ей Рәббім, иманымызды, жанымызды, тәнімізді, абыройымызды, отбасымызды, елімізді, дінімізді, шекараларымызды, бүкіл ислам әлемін өзің қорға Рәббім. Қажылыққа барған бауырларымыз бәріміздің қажылығымызды қабыл қыл Рәббім. Қажылыққа бармаған баршалар қажылыққа барып, байтулланы көріп, пайғамбарға салауат айтып, Арафатта тұрып, күнәләрі кешіріліп, анадан жаңа туылғандай болып қайтуын өзің нәсіп ет Рәббім. Әлхамдулиллахи раббил аламин, уассалату уассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям, бирахматиһи ва рахматиһи.